Мен Қайыржан Айшанұр, Жамбыл облысы Меркі ауданы Ақкөз Қосанұлы атындағы нөмір 18-ші жалпы орта білім беретін Тірек мектебінің білім алушысымын. Мұқағали Мақатаев, «Ана, сен бақыттысың». Ана, сен бақыттысың, жыламағың. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жыламағың, жыламағың. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін, мен өзіңдей асылдамын. Таусылып өз-өзіңе шашылмағың, байырғы берекеңді қашырмағың. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл, тот басып тоз басыма. Екі жыр жазсам саған, бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім, кеше көрсін кесірімді, аспанға жазсам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер құба талдан иілген бесігімді.